Есін қасқырдан құтқарған жүйрік. Сауыр тауының бір саласы Қарағайлыда үлкен ауыл отыр. Бұл ауыл Жұмықтың қожанынан тараған қоңыр қажы ауылы. Қоңыр мұсылмандық парызын өтеп Мекке Мединеге барып келген адам. Өз ортасына сыйлы салиқалы ауыл ақсақалы. Бұрын қоңыр мырзет, енді қоңыр қажы атанған. Қолы ашық, кедей кепшікке көп көмегі тиген жан. Ел арасында келелі мәселелер, дау-дамайлар қоңырсыз шешілмейді. Тіпті Тарбағатайдың соңғы болысы Зейнолла да бұл кісімен ақылдасып кеңеседі. Биыл қыс ерте түсті. Қазанның ортасынан бастап қалың қар жауып, ақыры қызыл шұнақ аязға ұласты. Бұл кезде қалың жылқы керген тасты еді. Күн суытып, ит құс көбейген соң жылқыны керген тастан аударып, етекке көртөбеге құлатқан болатын. Керген таста тарихы бар керемет жер. Бір кездегі қазақ қалмақ соғысында қалмақтың шаған батырына жебе қадалып жараланады. Жаралы шағанды түлеңгіттер атқа өңгеріп қашады ғой. Сол қашқаннан қобыққа өтіп кетеді. Қуып келген қазақтар жағы қалмақтың қаны тамған жерге кісі бойындай бір-бір тас қадап, қалмақтың қанын баспаймыз деген екен. Содан сол жер керген тас атанып кетеді. Сол керген тастан жылқы ауғалы бір жұма уақыт өтті. Қоңыр қажы қазір жылқы аралап жер көріп, бағыт-бағдар беруді қойған. Даласын, дала жұмыстарын ағайын інділері Қалит пен Мазанға берген. Бүгінде күн суып, қарлы боран соғып тұр. Қажы бәйбішесінің үйінде қарағайдың жалындаған жылуына бойын төсіп, демалып жатқан болатын. Күн кешкірген, ақшам кезінде боз үйге Мазан мен Қалит келіп кірді. «Ассалаумағалейкім!» «Уағалейкім ассалам, түрлі өтіңдер», деді қажы. Екеу сырт киімдерін шешіп төрге озды. «Иә, хал жағдайларың қалай? Балашаға сау ма? Малшы жылқышылардан не хабар?» деді қажы. «Шүкір, бәрі де аманшылықта. Біз жаңа ғана көртөбедегі жылқыдан түстік. Қар қалың, күн суық. Оның үстіне қасқыр қатты тиіп тұрғаны. Ар жағы мұзды бұлақтан, бер жағы шаған обадан боранмен бірге құтырып қоймай барады. Қанша қараса да күнде бір, кейде екі тай құлын тартып жеп кетеді. Үйір-үйір болып өздері көбейіп алыпты. Оның үстіне қарда қатып, шарқымызды шыр айналдырмасы бар ма? Тебін аршу да қиындап тұр. Соның сізбен бір ақылдасайық деп келдік», деп тоқтады жас үлкен Мазан. Ел ағасы біраз ойланып отырды да, «Иә, ол жағы шынымен қиын болып тұр екен. Онда жалқыны жәжеңнің жеріне көк бастауға қарай жылжытыңдар. Ол кісінің малы сартым сұқта шығар. Ертең сейітті сол кісіге жіберіп рұқсатын алармын. Сендер ауа беріңдер. Көк бастаудан қолдап, қанды судың қалың қоғасына апарып салыңдар. Ол жердің қар қатпайды. Біраз күнде қарасайдың желі соғып күнде жылынып қалар. Ал ит құсқа келер болса, ауылдың тақымы қатқан 20 шақты жігіт сайлап, жылқыдан таңдап, белді-белді айғыры мініңдер. Тұс-тұстан шығып қуалап, құс салып мылтық атыңдар. Даңғырға қағып, сойыл шоқпармен ұрғылап, аңшылық қылыңдар. Сөйтіп әрекет етсеңдер, өздері қауып кетеді. Бұл өзді ауып келген кезде соғы үйірлер ғой, қысым көрсе өздері ақ кетер анық. Екеуің жылқыдағы жүйрік құла мен кертайлақты жаратып, ішін тартып мініңдер, деді. Үшеуі осыған бәтіп ойласып, тамақ ішкен соң екі жігіт көп аялдамай үйлеріне кетті. Ертеңінде Мазан мен Қалит ауылдағы жас жігіттерді жиып алып жылқыға жөнелді. Сейіт Бұтабайдың ауылына аттанды. Жігіттер түс кезінде көртөбедегі жылқышылар қосына келді. Жылқышылар барлық жылқыларды иіріп қойып, қоста тамақтанып отыр екен. Жігіттер мініп келген аттарын қоя беріп, жылқыдан белді-белді бір-бір айғыр ұстап мінді. Мазан атақты жүйрік құланы ұстап мінді. Бұл өзі аты шулы жүйрік еді. Шығыстағы астойларды бәйге бермей жүрген. Жаздай қолда болып осы таяуда ғана жылқыға жіберілген болатын. Сыртқы түрі көзге қораш, қарапайым ғана көрінетін қазақ жылқысы. Шоқтығы биік, салперін жалды келген. Екі көзі өте тұнық еді. Бір ерекшелігі артқы екі аяғын талтаңдай басатын. Екі аяқтың ортасы адам өтіп кететіндей алшақ жататын. Осындай көзге сұрықсыз жануар қасына топ қосылып, қара көбейсек айдынданып шыға келеді.
Тизгинди жолкый алшаңдай басып, катарынын алды болуп отурат. Көшүгөн анау мунау мен арада 4-5 күн өтүп кетти. Бул вакытта калың жылкы кандысуунун ноо конусуна енип жатыр эт. Жигиттер сутап менген жарамды жылкыларды ишин тартып, бабына келип калган. Мазан мен Калит жылкышылар косун ар-ар жерге кондуруп, бир тынычтыргандай болуп эт. Сөйтүп экеви Домай косуна келип аттан түстү. Домай косту экен. Не жаңалык бар деди Калит. Бәлендей жаңалы жоқ, шөпке аузы бір тиіп жылқышылар бір жасап қалды. Жақсы болды, тек түн баласы қасқырмаза бермей тұрған деді қос ес. Ия, малға жақсы болды, ал қасқырдың әуселесін ертен көрерміз деді Мазан. Таң ала көбіңнен аңшылар үш топқа бөлініп, үш бағыт қаттанды. Қалит бастаған топ көк бастау жаққа, Мазан бастаған топ ортадан, Сағи бастаған топ жалши жақты сүзіп шықпақ болды. Үш топта аңшы мылтығы бар. Мазанғасында жігіттері бар қанды суды жағалып, қарасайға қарай шығып беріп еді. Жалшидан өрліп, тауға тартып бара жатқан бір топ қасқырға кездесе кетті. Жігіттер, тауға жібермей, алдын орап жазыққа қарай қуыңдар, деді топ басшысы Мазан. Барлығы аңдыздап ат қойды. Мазан да жүйрік құла мен қасқырдың соңынан салды. Шамасы тоңда тойып алған болу керек, бой салып қаша қойған жоқ. Әбден басынып алған болуы да мүмкін. Жүйрік құлы әдегенде ақ топ қасқырды қуып жетті. Бір тықырдың таянған енді сезген болу керек қасқырлар жан жаққа бытырап қаша жөнелді. Мазаның алдына бір тайдай арлан түсе кетті. Бет алысы мұзды бұлақ. Егер тауға ілінсе құтылып кететін ол да біледі. Бірақ Мазан тау жаққа жібермей бетін жазыққа қарасайға қарай бұрып алды. Жарау жүйрік топ қасқырға еркін жететін сияқты орап қайырып алып жүр. Сойыл сілтер жерге жете қойған жоқ. Арлан тауға мұзды бұлаққа қарай екі рет талпынып еді, екеуінде де жібермей қайырып алды. Енді шын сасқан болу керек. Арлан жазық пен тіке қарағайлыға қарай салды. Мазанға керегі де солу болатын, басқа аңшылар көрінбейді. Тек өзге қасқырларды қуып кеткен болу керек. Мазан аттың басын еркін қоя берді. Осылайша бірінің соңынан бірі 10-15 шақырымдай аулаққа шығып кетті. Бағанадағыдай емес, қасқыр да шалдығып қалған сыңайлы. Жүйрік құлы әлі қарынды. Арланмен құйрық түстесіп келеді. Бір екі рет сойыл сілтеп еді, мүлт кетіп, жанды жеріне тимеді. Енді жүйрік құлы қатарласып алды. Сол кезде сілтенген сойыл Арланның шоңдайына сарт етті. Қасқыр кирелеңдеп барып отыра қалғандай болды да, жүйрік құлы ағып өте шықты. Әудем жері барып ат басын бұрып қараса, Арлан жер бауырлап жатыр екен. Ет қызуымен ағызып келіп қақмаңдайдан салып өтпек болып тұра шапты. Аққан күйі есік пен төрде жер қалғанда жерде жатқан Арлан қарсы атылды. Не болған Мазан өзі де байқамай қалды. Сойыл сілтеп үлгермеді. Қарсы атылған Арлан Мазанды ат үстінен жұлып түсірді. Енді бір қарағанда жерде жатқанын білді. Арлан кеудесіне атша мініп алған. Зәресі ұшты. Қатты қорыққаннан үнді шығара алмады. Арланның екі көзі шоқтай жанып, тымсыз тұғарайды. Сәл қимылдаса, арс етіп алып түскел отыр. Жүріп-жүріп айдаладағы бір қасқырға жем болдымау деп, ағайын туыс бала шағасымен іштей қоштасып жатты. Көзінің қиығымен байқаса, жүйрік құла көлденеңдеп қасында тұр екен. Құлағын қайшылап, ақырын-ақырын құйрығын бұра бергендей болды. Сөйткенше болған жоқ. Қос аяқтап, Арланды құлақ шекеден бірақ теуіп ұшырып жіберді. Мазан да атып тұрып, жүйрік құланың үстіне лезде қарғып мінді. Есті жануармай деп, жалынан сипай берді. Көзінен тамшылап жаста шыға берді. Біраздан соң, есін жиып қараса, Арланның қара тұмсығынан қан ағым өліп кеткен екен. Қысылғанда, жанын алып қалған адамнан да есті. Текті жануарда сол күннен бастап, жан баласына мінгізбей, әбден қартайтып, өз ажалынан өлгенінше аялап өтіп өтті. Жылқы малының небір асылы да, тектісі де, аялусы да болған ғой. Тілеуғазы Кәрімханұлы. Оқыған Қуат Ахметжанов. Онасы арнама жазылып, пікірлеріңіз жазып отырыңыздар. Рахмет.